Ал қаламызда медициналық бетперделер тегін таратылды. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мен қалалық әкімшілік бірлесіп осындай акция өткізді. Елімізде менингококк инфекциясының таралуы азаматтардың денсаулықтарына алаңдауға түрткі болды. Сол себепті салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының дәрігерлері тұрғындарды ақпараттандыру мақсатында қаладағы дәріханаларда аурудың алдын алу мен берілу жолдар және алғашқы белгілер туралы түсіндірді. Естеріңізге сала кетсек, менингококк инфекциясы мұрын мен жұтқыншақтың және ми қабықтарының қабынулары мен қанның бұзылуына апарып соқтыруы мүмкін. Емдемеген жағдайда адам өміріне қауіпті. Қаламызда ондай жағдай тіркелмеген. Біз тұрғындармен алдын алу шараларын жүргіземіз. Менингококк инфекциясы біздің қаламызда тіркелген жоқ. Сол себепті тұрғындардың қорқынышына негіз жоқ деуге болады. Мұндай акциялар адамдардың ауырмаулары үшін өте қажет. Осындай шара өткізіліп, бетперделер таратқан әрине жақсы. Бірінші кезекте бұл дәрігерлердің еңбектері.